Birinci Dünyajüzlük Soğuz tusunda Nikolay Patça Yeңбек Майданына деген желеумен халықты қанды қырғынға қара жұмыс қайдағы. Содан ұлт азаттық көтеріліс тұтанып, 1 миллион қазақ шекаралас Қытай, Иран, Ауған алып кете барды. Жаппай коллективтендіру саясатымен қолдан құрылған ашаршылықтың арқасында 40 миллион мал басынан 5 миллион ғана қалып, қазақ халқының 40%, яғни 1 миллион 700 мыңы қырылған. Репрессия. 3 миллион 628 мың қазақтан 2 миллиондай ғана қалған. Қысқасы, жан сақтаудың жолында қазақтың 3-тен 1-і төрткіл дүниенің 4 бұрышына тарыдай шашырап кеткен. Сол бір бостан күндер бастан ауып, бодан күндер басқа түскен кер заманда да ел еркіндік пен елдіктен еш үмітін үзбеді. Сонау бір сор заманда жаханға жайылып кеткен қандастарының қамын ойлап, ұлт бірлігін ұран еткен елбасы оларға қай қияда жүрсе де, артында арқа сүйер ата мекені, аңсап келсе, бауырына басар ата жұрты бар екенін жеткізді. Тәуелсіздік жарияланған салысымен айналасы 2 аптаның ішінде президент өзі тікелей тапсырма беріп, үкіметке 2 аптаның ішінде қаулы қабылдаттырып, 1991 жылдың 31 желтоқсанында жаңа жылдың алдында тәуелсіздіктің алғашқы жаңа жылында дүниежүзіндегі қандастарымызға радио арқылы неге радио екендігі түсінікті, интернеттің мүмкіндігі қазіргідей емес, Каспиянет жоқ деген сияқты арнау сөз жария етті. Сөйтіп 1992 жылы Алматы қаласында алғаш рет Дүние жүзі қазақтарының бірінші құрылтайы өтті. Ақтүйенің қарны жарылып, аспаннан алаш жауған күн болды бұл. Алыс жақын елдерден 800-ден аса өкіл қатысты. Осы жылы қауымдастық төрағалығына Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев сайланды. 2002 жылдың күзінде Түркістан қаласында өткен екінші құрылтайда тарихи отанына оралуды қалаған қандастарымыздың Қазақстан Республикасының азаматтығын алу, жұмыс, тұрғын үй мәселелері қамтылды. 2005 жылы кезекті үшінші құрылтай Астана қаласында өтті. Онда қазақ диаспорасын еліміздің жоғары оқу орындарында оқыту, кәсіпкерліктің даму жағдайы, мемлекет пен бизнес қоғамдастығының өзара қарым-қатынасы секілді мәселелер қозғалды. Тағырдың тәлкегімен жұмыр жердің жүзіне жайылып кеткен бауырларымыздың Қазақстанға, Астанаға жеткен жолы сан тарау. Жол жүрсе өнеді дейді дана халқымыз. Ал ең басты жол отанға бастайтын жол. Ол жарақта жүріп сағыныштан сарғайған қандастарымыздың жүрегі арқылы жететін жол. Баяғыда осы заманның тәлкегімен ата-бабамыз Қытайға қоныстанып кеткен. Сол уақытта сол ата-бабамның өзінің дәстүрін, өзінің тілін қайда жүрсе де елім-ай деп, ағажай Алтай деп зарлап осы елден Қытайға қоныс аударған болатын. Отанға деген сағыну, Қазақстанға деген бір оралу, сондай махаббат сезім сол қазақтың халық әндерінен маған қонған сияқты. Жылдың 25 мен 27 мамыры аралығында Астанада
дүние жүзү казактарынын 4-чү курултайы өттү. Курултай жумусунда Казакстан менен шетелдердеги түрлү партиялар, коомдук козголоштор, улуттук маданий орталыктар көчбашчылары менен белсенділері катышты. Курултай тойласуу үчүн эмес, ойласуу үчүн чакырылатын жыйын экенин баршаңыз билесиздер. Бабаларыбыз эл тагдыры таразыга түшкөн тусда, жаңа белеске кадам басар шакта курултай чакырып кеңес курган. Ата мекенде бас косууга бәрімізге зор қуаныш. Десек те, биылғы құрылтайымыздың жөні бөлек. Өткені біз тәуелсіздер тәуелсіздігіміздің биыл 20 жылдығы тұсында жиналып отырмыз. 20-шы ғасырдың соңы еш жиғызып ел болуға икемдеді. Әлемнің әр түкпіріне шашырап кеткен әрбір үшінші қазаққа отанына оралу бақыты бұйырды. Бұл құрылтай идеясы осы елбасына тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа қайдан келді деген кезде біз таңғалмауымыз керек. Осы Нұрсұлтан Әбішұлы сияқты ерекше тұлға осындай идеяға келу керек еді. Оралман деген идея ол. Идея дейтініміз кезінде қиын жағдайларда біздің шашылып кеткен ырысымыз, өзіміз, құтымыз, берекеміз оралып жатыр. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қазақ халқының төл ырысын, құтын, өзінің төл бақытын қайтадан қайтарып жатыр. Түбі бірге теппейді, өзегі бірге кетпейді демекші, елден жырақ ғұмыр кешіп жатқан қазақтардың мақсат мұраты қайда да біздермен бір екені жүрек жарды лебізінен танылды. Азиядан қасқайып Аурупага бүтүн дүйнөгө өзүн танытып отур биздин Казакстаныбыз ардактуу эл басыбыз Нурсултан Әбишұлы Назарбаевдин жетекчилигинде биз элибиздин эңсесинин барган сайын бийиктей берүүн сыртта жүргөн азаматтар, отандаштар тилейбиз. Тилегибиз, жүрөгүбүз эл менен бирге. Моңголиядагы бир отау ретинде ар кез осы кара жагынабызды тилегин тилеп отурабыз, амандыгын жана тынчтыгын бизге жаңгыз тилек. Моңғолия менен Қазақстан екі ортасында бір 50 километр шекара бар. Сол 50 километр жер шешілсе, біз 1500 километр жермен айланып қазір жүргізген жағдайымыз бар. Сондықтан сол егер біз 70 жыл орыстың балын дайындадық та, енді жасыратын жоқ. Біз егер сол шекара шешілетін болса, біз Қазақстанның малын ғана дайындап жатуға дайынбыз. Дүние жүзі қазақтарының кіші құрылтайлары көптеген елдерде шақырылып жатыр. Атап айтқанда, Германияның Кёльн, Швецияның Вестерс, Түркияның Стамбул қалаларында өтті. Бұл Қазақстан Республикасының ұлттық идеологияны негізге алған ішкі сыртқы саясатындағы ұстанымын ұқтырады. Мен өз басым Еуропа қазақтарының кіші құрылтайларына қатыстым. Солардың бәрінде онда қазақтар президенттің атын аузынан тастамай тілеуін тілеп отырады. Кешегі сайлауда да олар тілеуіміз тілеп отырды. Кешегі саммит кезінде де тақымдарын қысып ия сәт деп осы елдегі ұлы жиынға үлкен тілегін қосып отырды. Сол тілектеріне ризамыз. Олардың барлығын бірдей атамекенге дүр өткізіп көшіп әкелу мүмкін емес. Мүмкін ол тіпті қажетті болмас. Өйткені олардың үлкен бөлігі әсіресе мынау Моңғолия мен Қытайдағы бөлігі, Өзбекстандағы қазақтар өздерінің ата бабаларының ғасырлар бойғы атамекенінде өмір сүріп жатыр. Олардың барлығы кейбірлердің ойлайтындай 1916 жылғы жағдайдан 1930 жылдардағы ашаршылықтан жазадан қашып барып жиналып қалған адамдар емес, олай емес. Олар өздерінің тарихи отанында отыр. Диаспораның болуы, халықтың шашырай орналасуы, әсіресе көрші мемлекеттердің біраз территорияларында отыруы белгілі бір дәрежеде геосаяси тұрғыдан артықшылықта береді. Ол біздің халқымыздың қандай кең жерді жайрап жатқандығының нақты дәлелі. Осынау игі істердің бәрі Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың салиқалы саясатының жемісі деп білген жөн. Елбасымыздың арнайы шақыруымен өз еліме, өз атам мекен жұртыма оралып едім. Бүгінгі таңда мен өзімнің бейнөрім арқылы өз қазақ халқыма өзімнің кішкене ғана болсын өнер жағына үлесімді қосып отырмын деп ойлаймын.
Европа қазақтары да Қазақстанның әлемдік қауымдастық алдындағы беделіне нұқсан келтірмеуге тиіс. Парижтегі қазақтардан Қазақстандағы қазақтарға көп ыстықтай сәлемін әкелдім. Тәуелсіздікті алған кезде Қазақстан елағамыз Еуропаға келген кезде Парижде көрістік. Ол жерде Жак Ширакпен кездескен кезде айтқан сөзі барды. Жак Ширак тәуелсіздікті жаңа алған Қазақстан дәулетін бастығы кеп отыр. Бұдарға көмек істеуіміз керек деп. Бүтін кішірек деп сөйлегенде ел ағамыздың айтқан сөзін іш бұтпадық. Ел ағамыз айтты, біз ешкімнен жардым тілеге келгеніміз жоқ. Жаңа тәуелсіздігімізді айтқа келдік, таныстыруға келдік деп айтқан сөзі қайын күшті көрдік. Бар болсын. Қазақ аман болсын дейміз. Әсіресе бұл құрылтайдың ерекшелігі жастардың құрылтайға көп қатысуында. Атамекенге, ата жұртқа келу деген олар үшін бір тебіреніс. Біз әуежайдан, ұшақтан түсе бастағаннан ақ жастар, бұнда не деген көп қазақтар бар, жан жақтың бәрі қазақпен толы екен деп қуанып, солай істе көздеріне жас алып жатты. Бұны баяғы бұрынғы құрылтайлармен салыстыруға болмайды. Бұл жастардың құрылтайы. Өзім қазақ болып туғаныма қуанышты болып тұрмын. Себебі осындай еліміз бар, жеріміз бар, нұрекеңдей елбасы бар кезде әрдайым отаныма оралам деген ойдамын. Жастар біздің болашағымыз. Астанада әлемдік деңгейде халықаралық университет ашылғанын білесіздер. Бұл жоғары оқу орнында дүниежүзінің ең білікті мамандары мен ғалымдары дәріс оқиды. Сондықтан әлемнің әр қиырындағы қазақ жастарын атамекенде оқуға және қазақ еліне қызмет етуге мен шақырамын. Жырақта түтін түтеткен қандастарымыз біздің бауыр бүйрегіміз. Олар ата-бабаларымыздың жауда да бір үйің болсын деген өсиетін тағдырдың жазуымен іске асырған. Олар ұлтымыздың ұрымдағы ұлдары, Қырымдағы қыздары. Шетте қазақтар кімдер? Бұл шетелге ауып кеткен қазақтар жай қазақтар емес. Олардың ата-бабалары ұзаға, кекке, толы, нар жігіттер. Мынау келген қиыншылықты, мынау қазақ халқына келген қиыншылықты, не болмаса құлдық сананы енгізіп басты егізем дегенде бастарын имеген нар қазақтар, ер қазақтар еді. Сол ер қазақтың ұрпақтары деді. Елбасы. Ер қазақ ұрпақтары болатын болса, енді олар біздің елге оралған кезде, Қазақстан енді осылай егемен ел болды, осыдан алып біз бір пайда көре қояйық деп отырған жоқ. Олар осы қазақ еліне не береміз деп келіп отырған. Бұл керемет саясат болатын. Сондықтан біз мынау шеттен келіп жатқан азаматтарымызға, өзіміздің келмей жатқан азаматтарымызға, оны міндеттерді көшіп келу міндет емес. Шетелде тұрып алып та қазақ еліне жұмыс істеуге болады. Бүкіл қазақтың бірігуі, тарыдай шашылып кеткен қазақтың бірігуіне ұйымдастырушы идея болып отыр. Осы екі идеяны алып шыққан Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, соны жүзеге асырып отырған да өзі, осы істі тікелей өз қолына алып отыр ғой. Қазақ елі жер шарының жылағысына айналып бара жатыр. 2008 жылы 2 желтоқсанда үкіметтің қаулысымен 2009-2011 жылдарға арналған Нұрлы көш бағдарламасы бекітілді. Бұл бағдарламаны әзірлеуге ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 2007 жылғы 28 тамыздағы жарлығы негіз болды. Өркендеп өсу, экономиканы көтеру үшін бізге адамның басы керек, халық керек, жұмыс істейтін білімді жастар керек. Ол бір. Екінші жағынан бұл өте үлкен қайырымдылық қазаққа, халқымызға деген мемлекеттің жасап атқан игілігісі болып саналады. 90-шы жылдары мемлекеттің қаражат бөліп, 10 мың жанұядан, енді 20 мың жанұядан, ол 100 мың адам деген сөз қаражат беріп, мүмкіндігінше қайтарыңдар деп көмек жасап жатырмыз. Бұл шынында да ауған елдің қайта оралып, айрылысқан ағайынның қайта қауышқан ұлы көші, нұрлы көші болды. Үкімет осындай қолдап жатқан кезде, біз бір масылдыққа берілмей, бізде кішкене үлес қосайық деген
арманмен біз 2800 отбасының тізімін алып, оларды үгіттедік. Елге барайық, бірақ сол елде жергілікті халықтың мүддесіне қайшы келмейтіндей жер алайық. Сөйтіп өзіміздің еңбегімізбенен өзіміз үй соғайық, өзімізге жұмыс орын жасайық. Сөйтіп кішкене бізде үкімет жасап жатқан жақсы тірлікке кішкене болса да үлгі ретінде біз үлес қосайық деген ойменен жаңа үй баспана үшін алдында жылыжай, сол баспананың несиесін қайтару, әрі өзінің күн көрісіне табысын айландыру. Шеттегі бауырдың табанына кірген шөңге біздің де жан жүрегімізді сыздатуы тиіс дейді елбасы. Жырақта жүрген қандастарға қолдау көрсету мақсатындағы ұсыныстарды да өзі белгіледі. Біздің арғы бергі тарихымызда елдің емсеріле көшулері де аз болмаған. Әуелі еске түсірсек, қайрамда менің еділім деп ел айырылған зарлы көші өспесі із қалдырды. Ұлы дала Қаратаудың басынан құлаған қаралық көштің де куәсі болды. Одан бері де тағдыр талайымен шетел асқан шерлік көшті де бастан кешірдік. Ал тәуелсіз мемлекет құрып, жасампаз өмірге бет бұрған бүгінгі көштің жөні бөлек. Қысқасы, шетелден көшіп келуге ниетті қандастарымызды өндірісті өңірлер мен ауыл шаруашылығы саласына кеңінен тарту жолдары қаралмақ. Яғни нұрлы көштің келесі кезеңі елді индустрияландыру жоспарымен тығыз байланысты болмақ. Зауыт салып жатырмыз қазір. Соны біз Оңтүстік Кореяның кәсіпкерлерімен бірігіп, мынау Қазақстанда жасалған мүмкіндіктен пайдаланып, Қазагроның несиелері, жеңіл несиелері арқылы біз сол зауытты соқтық. Ол жерде енді жылы жайдың барлық 100% бөлшегі сол зауыттан шығып жатыр. Ат қазығын байлар атамекенге 20 жыл ішінде 300 мыңға жуық отбасы көшіп келіп, ел халқының саны 1 миллионнан артық қандастарымызбен толықты. Жамалымыз Қазақстанға келген елбасымызға үлкен рахметімізді айтамыз. Ол қыз жете ғой. 4 жыл, 3 жыл бар. Мынандай ақ үйлерде отырмыз, құлақ қаласа, дендеріміз сау, бала шаға аман. Өз дәуірінде Жошы хан, рухы биік, тәні бекем, бұл бір қайсар халық екен. Тірліктен де артық қойған бірлікті деп бағамызды берді емес пе? Біз солардан сабақ алған ұрпақпыз. Қазақстан дүниедегі әр қазақтың қастерлі құбыласы. Қазақстан әлемдегі барша қазақтың құтты қара шаңырағы. Қазақ баласы дүниенің қай түкпірінде жүрсе де тұтас қазақ халқының бір бөлшегі екенін біз еш уақытта ұмытпауымыз керек. Бүкіл түркілердің ата жұрты болған Қазақстан мәдениеті мен өркениеті дамыған алып империя болғанын ешкім жоққа шығара алмайды. Келе-келе Еуропа мен Азияны тұтастырған алтын көпірге айналдық. Қазақ елі, Қазақстан өркениеті, қазақ мәдениеті шығыстық мәдениет негізінде батыстық үлгілермен толығып келеді. Өткен ғасыр қазақты тарыдай шашқан ғасыр болса, бүгінгі ғасыр қазақтың басын қайта қосқан ғасыр болғай.